Сирия президенті Башар Асад Қытайдың орталық телеарнасына сұхбат беріп, ақш, Ұлыбритания, Франция әзірлеген қарарға алаңдамайтынын білдірді. Айта кету керек, бұл құжат қазір Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне қаралып жатыр. Батыс мемлекеттері Асад үкіметі химиялық қаруды жою туралы келісімді орындамаса, оған қарсы күш қолдануды талап етіп отыр. Алайда Сирия президенті осы жолғы сұхбатта да жойқын арсеналды халықаралық бақылауға тапсыруға дайын екенін растады. Оның сөзіне қарағанда, араб республикасында химиялық қарудың көп болуы заңды. Өйткені Сирия мен Израиль соғыс жағдайында және де 40 жылдан астам уақыт бұрын акапуцияланған территориялар әлі елге қайтарылған жоқ.